Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастауымен қоғамдық бақылау картасы жобасы іске қосылды. Енді Facebook, Instagram, ВКонтакте және өзге де әлеуметтік желілер арқылы тұрғындар кез келген құқық бұзушылық туралы ақпаратты жолдай алады. Қазіргі таңда азаматтардың дені Facebook, Instagram, ВКонтакте сынды әлеуметтік желілерді қолданады. Енді бұл парақшаларда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында пайдалануға болады. Қоғамдық бақылау картасы жобасы үш негізгі үлгіде жүзеге асады. Бұл әлеуметтік желі мен кол орталық. Екіншіден азаматтарға арналған қамқор мобильді қосымшасы. Үшіншіден өңірлерде құрылған арнайы мониторингтік топтар арқылы іске аспақ. Сала мамандары тың жобаның нәтижелі боларына сенеді. Агенттіктің аумақтық парақшасы өткен жыл ашылғанда тұрғындардан келіп түскен өтініштер саны 2,5 есеге артқан. Жауапты орган 10 күннің ішінде тәртіп бұзушылыққа жол берген мекемеге шара қолдануы тиіс. Барлық сұрақтар мен құқық бұзушылықтар туралы ақпаратты Anti-Corruption ZKO парақшасына жолдауға болады. Гражданин, не надо выяснять. Тұрғындарға бұл қай мемлекеттік органның қызметіне жататынын анықтап отырудың қажеті жоқ. Жаңа жүйе келіп түскен сауалды автоматты түрде тиісті мамандарға жолдайды. Барлық көкейкесті мәселелер біздің жіті назарымызда болады. Оң шешімін табуға қол ұшын береміз. Тұрғындарды толғандырған сауалдың жауапсыз қалмауын қадағалаймыз.